өлуге асыққан себебім ол өмір жақсырақ деп ойладым да. Өйткені сол кезде сондай ұлы санамен ойлап жүрдік, например, жанат жақсырақ, чем бұл өмірде жүре бергенше деген сияқты. Өліп қалсам, сол жанат болса, яғни адамдарға көмектесіп өлсек, Аллах тағала может жанатты беріп қалар деген сияқты ниетпен бардық өмірге. Бұл жаққа түсуімнің себебі ол бөгде ағым өкілдеріне еруім, және интернеттен түрлі видеоларды көруім, және де сол интернеттегі бөгде ағым ұйымдарының құрған торына түсіп қалуым себебі. Айдос Бектенов Атыраудың тумасы, мамандығы заңгер. Интернеттегі арандатушыларға арбалып Сирияға кетпек болады. Ізін жасыру мақсатымен Ақтау арқылы Түркияға ұшуды жоспарлайды. Бірақ күштік құрылымдар оны әуежайда тұтқындады. Бөгде ағымға түскен себебім өйткені білімді жетілдіргім келді, яғни тереңірек, көбірек алғым келді. Бірақ имамдардан емес, теолог мамандардан емес, керісінше жаңа интернеттегі сол бір өз ағымның, діннің вообще атын жамылған адамдардан Ахмад Мединский дейтіндерді тыңдадым. Интернет арқылы танылған псевдо-уағызшы Ахмад Мединский Дағыстанда дүниеге келген. Сауд Арабиясындағы Ислам университетіне түсіп, оқу бағдарламасын игере алмайды. Сондықтан оқу орнынан қуылады. 2015 жылы ол Даиш халықаралық террористік ұйымына баят, яғни ант беріп, лаңкестердің сапына қосылады. Кейін Фурат медиа ақпараттық бөлімін тізгіндейді. 2017 жылы оның көзі жойылғанмен, уытты уағыздары әлі де жастардың санасына сынақ ағуда. Ескертеміз, Ахмад Мединский лақабатымен танылған қылмыскердің материалдарын сақтап, жариялап, таратуға тыйым салынған. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің сайтында көрсетілген. Ахмад Мединскийлер, олар сол жақта жүрген кісілер, яғни Шам жерінде, Сирия жерінде. Яғни ол кісілердің видеолары бар, шақырту, например, басқа адамдарды деген сияқты. Өзіңізге эксперимент ретінде, тағы басқа нәрсе ретінде көрсеңіз, бауырмалдылыққа шақырады, және құлшылыққа шақырады, яғни бір Аллаға деген сондай нәрселерді, жақсы нәрселерге шақырып келіп, кейін арасында болады өзінің идеологиясы. Радикализм деген нәрсе, ол әрбір жаңағы қалыптасып қалған діни ортаға қарсы бір қатып қалған пікір, адамның надандығынан туатын мәселе. Қалай дейсіз ғой? Ислам деген нәрсе Аллаға сену, жүрегіңді таза ұстау, өтірік айтпау, ешкімге қиянат жасамау, жаңағы намаз оқу, қажылыққа бару, зекет беру, жақындарыңа көмектесу, қайырымдылық жасау деген сияқты негізгі түпкілікті принциптер түсіндірген. Енді осыған қарсы қару, соғысу, қатып қалу, басқалармен келіспеу, сол келіспеушілікті ашық жариялау деген сияқты нәрселер болса, ол исламдағы түпкілікті принциптерге қайшы келеді. Сондықтан жаңағы интернетті қараған кезде де қай жерде болсын, жергілікті жердің ғалымдарынан сұрау керек. Жалпы исламның ұстанымы солай. Салафизм идеологиясы ата-анамен араласудан тияды, бауырлардан тияды, например. Сол ең жаман нәрседе негізінде бөлектетіп адамды, өзіне жеке шығарып деген сияқты. Оған әртүрлі преграда салып айналасына, например. Бір преграда салып тастайды, яғни қалай ата-анасы мен бауырлармен араласудан преграда салып тастайды.
яғни шектеу да. Кейін тағы бір преграда салады, ол преграда білімді адамдардан сұрау да. Яғни имамдардан, өз маманынан сұрау. Әр нәрсені. Преграда, тағы бір преграда. Яғни тағы бір преграда салады. Ол преграда уже қоғамнан алыстату, яғни адамдардың қасынан алыстау деген сияқты нәрсе да. Яғни бір ғана ашық жол қалады, ол және соларды тыңдау, және соларды ғана мойындау. Кез келген адаммен кездесеміз, негативный аяттарды біледі, зорлық-зомбылыққа қатысты аяттарды біледі, соғысқа қатысты аяттарды біледі, талас тартысқа байланысты аяттардың бәрін біледі. Қарапайым дәрет алудың фарыз болуының аятын айтып білмейді. Дәстүрлі емес діни көзқарастағы ағымдар бұл аятты күнде береді, күнде. Неге? Арасында талас бар. Бұл негативный мышление, бұл конфликтология, бұл нәрсе біздің дәстүрлі емес көзқарастың іші осыдан тұрады, толып тұр. Толып. Қай жерде конфликт бар, адамдар сол жерге құмар. Ал енді бұл ағымдардың негізгі адамдарды шақыратын плакаты, лозунгы конфликт. Беделді Нью-Йорк Таймс газетінің хабарлауынша, Даиш террорлық ұйымы жалған ұрандарын көбейтіп, сол арқылы жақтас жинау үшін әлеуметтік желілерде 2-3 миллиард аккаунт ашқан. 2014-2016 жылдар аралығында 41 мыңнан аса ақпараттық хабарлама таратыпты. Нәтижесінде жер жаһаннан саптарына шамамен 80 мыңнан аса содыр қосылған. Көп қолданған сөздері халифат және хиджра. Мен қызыққан нәрселер, олар бауырларымызға көмектесейік. Бұл жақта, яғни қақтығыс болып жатырған жерлердегі бауырларымызға көмектесейік. Яғни адамдарды қинап жатыр, бұл жақта бауырларымызды қинап жатыр деген сияқты нәрселермен, яғни эмоцияға ұрынып, ой сана барлы уланғандықтан айналадағы нәрседен еш нәрсе көрмей қалдық та. Солай шешім қабылдадым. Өліп қалсам, сол жанат болса, яғни адамдарға көмектесіп өлсек, Аллах тағала бір мақтар деген оймен болды ғой негізінде. Дәрежем жоғары болатын шығар деген. Адамдарға көмектесіп өлсем, адамдарға поддержка беріп жүрсем сол жерде деп ойладық қой. Бұл сотталмас бұрын мен жас болдым. 19 жаста, 19-18 жас деген ол дейтін. Кез келген адам біледі, ол жаста алып ұшар болып тұрады адам дейтін. Кез келген нәрсеге еріп кеткісі келіп тұрады, қызуқанды болып тұрады, қиналып жатыр, тағы бірдеңе дейтін нәрселерді естіген кезде білімсіздікпен ғой жалпы негізінде. Сонымен еріп кету болды негізінде. Интернеттегі бір нелерге түсіп қалдық та, бір құрылған торға, тұзаққа түсіп қалдық та, солай болды. Бірінші жоғалтқан нәрсем сол бауырларымның қасында болу. Екінші жоғалтқан нәрсем сол бауырларым атамның қасында болу. Ал екінші жоғалтқан нәрсем ол уақытымды жоғалтып алдым да. Ал үшінші жоғалтқан нәрсем ата-анамның қасында болудың өзі, бауырлардың қасында болудың өзі, оның өзі бір бақыт та, үлкен бақыт. Негізгі нәрсені түсінбеппіз да, ол нәрсе не нәрсе десеңіз, мен жанат деп жаңағыдай өлімге, неге соғысқа асығып жүрген кезде өзімнің қасымдағы жанатымды түсінбеппін да. Ол жанаттар кім десеңіз, яғни ата-анам. Ол кісілерге разылығын алсам, ол кісілерге көмектессем, Аллах тағала екі жанаттың есігін ашып қояды екен. Оны түсінбеппіз да біздер. Мынау баланы бос қалдырмау керек. Баланы бір курстарға беру керек, спортқа беру керек. Спортпен шаршап келген бала басқа бірдеңеге кіруге де уақыты болмайды, басқа немесе жаңағы музыкаға берсін, кітап оқу болсын, тіл курсы, сондайларға беру арқылы баланың бос уақытын азайту керек. Дінді үйренетін болса, оның арнайы орындары бар. Біздің қазіргі кезде діни қызмет және бірлестіктер туралы заңында анық көрсетілген. Заң бойынша бізде дінді өз бетінше үйреніп әрбір жерде насихаттауға болмайды. Дінді арнайы мешітпен, шіркеудің ішінде насихаттау керек, және де сол жерлерден үйрену керек, егер білмесе адам. Пайғамбарымыздың өсиеті бар бізге. Я ұстаз бол, үйретуші бол бір.
адамдарға жол сілтеуші бол. Бола алмаймын. Бола алмасаң, онда шәкірт бол. Шамам жетпейді, уақытым жоқ. Олай болса, үшінші нәрсе айтады. Үшінші, тағы да сауап алу мүмкіншілігің бар. Не? Мына екеуін жақсы көруші бол. Төртіншісі болма дейді. Төртіншісі не болуы мүмкін? Көре алмау, аяқтан шалу, іріткі салу, ілім алуға кедергі келтіру. Бұл нәрсені жасама. Қоғам сенен қорықпасын. Сол кезде сен мұсылмансың. Білмеген нәрсең болатын болса, имамдардан сұраңыздар. Яғни, әр істің өз маманы бар ғой, сол маманынан сұрау керек та. Ата-анаңызға көбірек қызмет жасап үлгерсеңіз жақсырақ болады негізінде. Анаң кейін тірі болатын болса, бұл сенің жанатың болады да қазіргі негізінде. Соларға көмектессең, Аллах Тағала саған жанаттың есігін ашып қояды. Сол жанат болады да адамдарға. Солардың қызметтерінде болсаң, қажетін өтесең сол кісілердің. Құранда да айтады Аллах Тағала, ата-аналарына туф деп те айтпаңдар деп. Қылмыстық кодекстің екі бірдей бабымен айыпталған Айдос Абақтыда мамандар санасын сауықтырып жатыр. Оның сұхбатқа өзі сұранып, өкінішін жеткізгені де оңалтуға жасаған қадамы. Ол өзінің өмірі арқылы жәннаттың жанында екенін көрсетті. Ата-ананың разылығын алу, отбасының жанынан табылу, отанына пайдалы болу, біле білген жанға бұл өмірдің ең басты мұраты.